Мен аты жөнім Орынбасаров Бадырет, жасым 18-де, пауэрлифтингтен әлем чемпионымын. Менің ең алғашқы жарысым 2018 жылы қалалық жарысқа өзімді сынау үшін бардым. Мен үшін бұл спорт жаңадан болғандықтан, және бұл спортқа келгеніме бар жоғы 4 ай болғандықтан, мен үшін басында қиындықтар болды. Өзімді психологически мен үшін қиын болды. Мен әрдайым өзіме жаңа шыңдар, жаңа белестер қойдым. Және де басқа спортсмендерге қарап, өзімнен үлкендерге, өзімнен күштілерге қарап, мен солардан өзіме мотивация алдым. Міне, мен де жақын арада солар сияқты ірі денелі, күші көп жігіт боламын деп армандадым. Дәл қазір сол арманға жетіп отырмын. Конечно, я горжусь своим. Әрине, мен баламды мақтан тұтам. Бұл спорт түрімен айналыспас бұрын жұбайымыз екеуіміз арамызда келіспеушіліктер көп болды. Мен бұрыннан баламның жүзімен айналысқанын қалайтын едім. Бірақ әкесі оны ауыр атлетикаға апарды. Шынымды айтсам, мен ұлымның бірде-бір жарысына бармадым. Себебі ұлымның ауыр салмақты көтеріп жатқанын көру мен үшін өте ауыр. Мне очень тяжело вот это видеть, как мой сын поднимает такие тяжести. И вот я говорю, мне было, мы с мужем столько спорили. Жұбайым екеуміз қанша айтысқанымызбен баламыздың өзі ауыр атлетиканы таңдады. Орынбасаров Бағдаулет. Орынбасаров Бағдаулет өте жақсы жігіт. И когда он пришел к нам в спорт, ол спортқа келгенде 14 жаста болатын. Юным вообще. Келе салып араға ұзақ уақыт салмай, облыстық жарыстың жеңімпазы атанды. Одан кейін республикалық жарыстың жүлдегері болды. Өзінің еңбекқорлығының, төзімділігінің арқасында 2019 жылы республикалық жарыста Қазақстан чемпионы атанды. Менің ұлым тұйық бала. Маған көп ашыла қоймайды. Ол барлық сырын құпияларын әкесіне ғана айтады. Баламыздың осындай жетістіктерге жеткені ол әрине жұбайым мен атамыздың арқасы. Себебі олар осы спортта керектігін барлығын баламызға алып берді. Шыдамдылық пен сабырлық берді. Бағдаулет басында 40-50 килограмм зілтемірді көтерсе, соңғы әлем чемпионатында 180 келіні көтерді. Перспективе, пожалуй, 180 килограмм на чемпионате мира. Бағдаулет менің сыныбыма орта буында келді. 5-ші сыныпқа келген кезде мен сынып жетекші болдым. Әрине өте ақылды болды, өте ақылды. Бұл жаңағы төменгі кластарда оқып жүрген кезде, 5-ші, 6-ші, 7-ші класта оқып жүрген кезде өте тұйық болатын. Ешкімен онша көп араласпайтын. Өзімен сабағын оқып орындап отыратын. Кейін 9-ші, 10-ші, 11-ші сыныптарға келген кезде Бағдаулет ашыла бастады. Кәдімгідей сырласып, өзінің ойын айтып, мен сұраймын одан, болашақта қандай мамандықты игере аласың деп, сол кезде айтады, мен папамен ақылдастым. Папасын көп айтады, папамен ақылдасқан кезде папам маған айтты, сен түске дейін сабағыңды бересің, түстен кейін спортпен айналысасың, барлық уақытқа уақытың жетеді деп папам маған ақыл айтады деп айтатын. Бұл сабақ барысында Бағдаулет өте тез логикалық, яғни креативті ойлау өте жоғары, тез шешім қабылдап, тез шығарады есепті. Бүкіл сабақ бойы 45 минут осы есепті шығара бер дейтін болсаң, соның барлығын бір өзі шығаруға дайын тұратын. Но я хотела бы вспомнить еще один эпизод. Менің есіме бір жағдай түсіп отыр. Біз кездейсоқ баламыздың кішкентай кезіндегі видеосын қарап отырсақ, балалардан өскесін кім боласың деп сұрап жатыр. Барлығы дәрігер, полиция деп жатыр. Кезек менің балама келгенде, ұлым, мен батыр боламын деп жауап берді. Мен бұл видеоны енді көріп отырғандықтан, балам келгесін қызығып сұрадым. Сен сонда қызық таңдау жасапсың, қалай батыр болғың келеді деп. Бірақ қазір мен сенімді айталамын, ол алдына қойған мақсатына жетті. Өзіне не ұнамайды, оны істемейді Бағдаулет. Оны қанша сен түсіндіріп айтсаң да істегіс келмей ма, істемейді оны. Осындай өзінің жігіттік ер мінезі бар. Біз оны қыздарды қорғап, құрмет көрсету керек деп тәрбиеледік. Мектепте жүрген кезінде дене шынықтыру сабағында ұлдар бөлек футбол ойнамақшы болған екен.
Сонда сыновындағы бір қыз мен де ойнайым деп тұрып алыпты. Но я знаю, что силу своего сына. Сонда менің ғылым, алаңды босат, саған доп тип кетсе жаман болады деп ескертсе. Попадет мечом, мало не покажется. Но она настояла на своем. Жаңа қыз алаңнан кетпепті. Ақырында менің ғылым допты тепкенде жаңа қыздың басына тип есінен танып қалды. Потом пришлось, конечно, разбираться, но я с сыном говорю, раз девочка пришла, мен сонда балама, қыз ойнап жатқанын көріп тұрсың, неге ақырын ойнамайсың деп ұрысқаным бар. Олым мектеп бітірер алдында көп ойландық. Болашақта қандай маман болады деп. Біз одан мүмкін дене шынықтыру пәнін қандайсың деп. Ол дене шынықтыру, ол менің хоббим. А мой муж сказал, сонда кезде, балам қараш, сенің анам мектепте жұмыс жасайды, уақытылы айлық, аныңа жұмысы ұнайды деп. И мы знаем, что мой сын очень хорошо владеет, владеет работой с детьми. Ұлым сонда да оқушыларымен жақсы жұмыс істейтін. Посоветовали, и он, не обдумывая, значит, ему это нравилось, выбрал профессию. Но теперь стал вопрос, кем, педагогом чего? Но так как мы знали, что он любит физику и математику, менің ұлым физика және информатика пәндердің мұғалімі болды. И он стал учителем физики и информатики. Бағдаулет, 5-ші сыныпта жүрген кезде басқа балалардан бір ерекшелігі, егер де өзіне ұнамайтын болса, орнынан тұрып кетіп қалатын, қырсығатын. Сосын Бағдаулетке кейін түсіндіретін, Бағдаулет, олай болмайды, балам қырсықпа, ол саған өзіңе кедергі болады деп. Менің әлем чемпионатына дайындықтағы басты кедергім ол қорқыныш пен уайым болды. Себебі мен өзімнің қарсыластарымды танымаймын, олардың қаншалықты мықты екенін де білмеймін. Сонда маған жаттықтырушымның, сен әлем чемпионатына бар жатырмын емес, сен жай ғана қарапайым жаттығуға бар жатырмын деп ойла деген сөздері менің қазіргі уақыттағы тактикам айналды. Дзюдомен айналып жүрген кезде өзіме результатты байқаған жоқпын. Иә, күшім артты, күресе алам, бәрі мені қорқады, бірақ ары қарай цель болмады. Жарысқа шығып көрдім. Жарыста бәрі мені қайдан мықты, мен олармен болмағаннан кейін ішім күйгендіктен мен оны тастадым. Спортты мүлдем сол кезде тастадым деп ойлағам. Және өзімді барлық күшімді білімге жұмсадым. Сол кездерде менде оған дейін менде тек қана математикаға деген қызығушылығым бар еді. Қалған пәндерді мен пән ретінде есептемегем. Одан сол 2016 жылы мен тек білімге қатты құлшынысым болды. Өзіме физика, география, тарих және өзім үшін қызықтыларын өзіме көріп, өзім олар туралы оқып, біліп жүргенім маған қызық еді. Менің ұлым тіпті біз ұйықтайын деп жатқанда да өз бөлмесіне есеп шығарып отыратын. Балам, жетер, ұйықта десем де, мама, қараш, қандай қызық тапсырма деп отырып алатын. Бұл менің ұлымның математикаға құштар болғанының дәлелі. Сол уақыттарда мен өте көп мектеп аралық олимпиадаларға және де іс шараларға белсенді қатыса бастадым. Когда он учился по математике, так получилось, мы его отправили его на курс. Біз ұлымызды математика курсына бердік. Ол жақта гимназия оқушыларында болатын. Когда решали задачи, он вот первая тройка, которую выполняли задания. Бірақ менің балам олардан қалыспайтын. Сын, который учился в простой школе, он показывал хорошие результаты. И однажды учитель... Бір күні менің баламды мұғалім тақтыға шығарып есеп берді. Дали ему пример, и он стоял смотреть. Ұлым ойланып қарап тұрса, гимназия оқушылары күліпті. Ой, ты, наверное, решаешь... Сен есепті интернеттен шығаратын шығарсың деп. Мой сын посмотрел так на них, говорит, нет, говорит, я просто это все... Жоқ, мен бұл есепті оймен шығарып тастадым деп айтыпты. Начал решать это действие, у него ответ был правильный, потому что он мысленно решил все вот эти примеры.
Был такой же, вот мысленно был пример. Я работаю в школе, и когда мектепте мұғалім болып жұмыс істеп жүрген кезінде, ол кішкентай болатын. Артынан қалмай бірдеңелерді айтып жүрген. Мен сосын Бағдаулет, менің қолым бос емес. Тыныш отыра аласың ба дедім. Потом через некоторое время спрашивает. Сәлден кейін балам келіп, а тебе анашым, ертегі ұнады ма дейді. Сен маған ертегі айттың ба десем, я ойша айтып бердім ғой дейді. Конечно, мне было смешно. Баламның сонда зерек екен ерте жастан білетінмін. 2018-ге дейін мен спортта мүлдем тоқтатқан едім. Ол кезде мен салмақты жинап алып, толық бойы кішкентай ғана кәдімгі бір бала едім. Менің әкемнің танысы пауэрлифтингтен қаланың главный тренері Рашидов Сергей Анатольевич сол кезде мені шақырған өзіне. Әкем менен соны сұрап көрді. Мына спортқа қалай барғың келе ма? Бір-екі күн көр, барғың келсе айналысасың, барғың келмесе керек емес деп. Білімге ғана біліміңді дамыт деп айтқан. Басында бірінші мақсатым салмақта ұстау және күш жинау. Әрине ол кезде мен 2 жыл спортпен айналыспағаннан кейін күшім мен әлсіреп, фигурам құртылып, томпақ жас бала болып қалған. Сол кезде мен белсенді жаттығу жасай бастадым. Сөйтіп 2 айдың ішінде мен 60 кило салмақтан 43 кило салмаққа дейін түсірдім. Және де бойым да өсті сол кездерде. Бірде 48, бірде 49-дан, бірде 57-ге дейін. Бірде 57 сантиметрге дейін бойым ұзарды. Сонда мен өзімнің мақсатыма жеттім деп ойлаған кезде профессионалды түрде айналысып жатқан спортсмендерді байқадым. Өздері ірі денелі. Көрсең тамсанатындай күші бар. Үлкен-үлкен салмақтарды көтеріп атты. Соған мен міне келесі менің мақсатым осы деп өзіме сол кезде қойғам. Одан кейін мен салмақта сау емес, бұлшықеттік салмақ жинауды мақсат еттім. Көбірек ауыр темірлерді, штанга, гантель, гирь көтере бастадым. Көбірек сол көп уақытында мен ауыр нәрсе көтерумен және бұлшықеттік салмақты арттырумен айналыстым. Бағдаулет, получается, в упорной борьбе, получается, был у нас чемпионат мира, это в городе... Мамыр айында өткен халықаралық жарыста, әлемнің әр түкпірінен жиналған ең мықты атлеттерінің барлығынан басым түсіп, өзінің мықтылығын дәлелді. Выступал, боролся за эту золотую медаль. Мы считай, получается, так сказать, вырвали эту медаль из рук участников, которых с ним кто выступал. Другие страны были, получается. Вот. И только его, получается, воля в победе, его характера. Он только за счет этого тоже, он молодец, очень сильный парень, старался. Менің жаттықтырушым Рашидов Сергей Анатольевич әрдайым мені қолдап тұрды. Сен көтер аласың, сен күшің бар, сен мықтысың деп. Әрдайым маған мотивация беріп тұрды, әртүрлі мені әрқашан қолдап тұрды. Жарысқа кірердің алдында ағам екеміз отырғанбыз. Мен сол кезде ағам айтқам, егер де мен бұл жарыстан орын алсам, бір лаваш сізден маған дедім. Сол одан кейін бопты деп екеміз келістік. Жарыс басталды. Түрлі көп спортсмендер тұр. Мен үшін ол бірінші рет болғандықтан әр күнге қарап, басында қорқып, өзімді неуверенный есептедім, санадым. Сонда тренерім жайлап қасыма келді де, біреулерге қарап нең бар дейді. Өзің бар да көтер, сен күшің жетеді деген екен. Мен шықтым, бірінші рет алдымда адамдар тұр.
штангада 60 кило. Мен өзім салмағым 60 кило. Келдім, қарадым, басында уайым болды. Сол штанганың астында жатқан кезде тренердің айқайы: "Давай, ты сможешь!" деген кезде мен уже болды, мен істей алам, мен көтер алам дедім де. Жаттым. Есімде сол. Көкірек алға бит түсіріп көтер деген кезде, бірінші попыткадан көтерген кезде, сол кезде өзім үшін ол мотивация, ол мен көтер алдым дегендей бит мақсат та болды сол кезде. Бірақтан екінші орын алдым. Сол екінші орын алғаным менің әлі жоғары қарай ұмтылуға мүмкіндік берді. Дәулеттің бізде топ арасында сабақ үлгерімі жақсы. Ол өзінің, яғни, барлығына уақыт таба біледі. Өзінің спорт бөліміне де, сабаққа да барынша бізге көмектесуге тырысады. Оның тек қана қызба мінездігі болады, кейде сөзге келіп қалмау, сол жағдайда бірақ өзін қолдаса біледі, келісімге келуге болады деген сияқты. Ол өзінің біздің мамандығымызға сәйкес те барлық универшілік іс-шараларға белсенді қатысады. Және біз оның Бағдәулеттің қасында жүрген достар ретінде, бірге жүрген топта жүрген группаластар ретінде Бағдәулеттің кез келген басқаларын қолдауға дайынбыз. Бағдәулет бірінші курстан екеуміз таныспыз, бір жыл болып қатты оған таныстығымызға. Бағдәулеттің маған ұнайтын қырларын бірден бірі ол сабақты да және спортты да қатар алып жүретін жігіт еді. Сол үшін Бағдәулеттің сол қыры маған қатты ұнайтын. Сабаққа да үлгереді, спорт жақсы ғой негізі. Спорт денсаулық кепілі дейді ғой. Бағдәулеттің бірақ кей кезде көп сөйлейтін, шексіз көп сөйлеп кететін. Іш пысқан кезде ол қырып өте жақсы тұғын. Кез келген тақырыпты әңгіме қозғай бересің да мен. Енді мысалы көп қой енді. Машиналар жайлы ер жігіт болғаннан кейін. Енді оның сүйікті машина әңгімесі. Бірақ оған қарамастан да Бағдәулеттің біз жақсы араластық. Ақ көңіл тұрған іш уақытта жоқ демейді, қиын сәтте әлі бізді қалдырған жоқ, қиын сәтте бізді әлі қалдырған жоқ. Бағдәулет адал дос бола бірді, біз Бағдәулет екеуміз бір анада тумасақ та, бір анада туғандай бауыр болып кеттік. Бағдәулет досыма ризамын, ал оған алдағы сәтте өмірінде жетістіктер тілеймін. Өзінің еңбекқорлығының, төзімділігінің арқасында 2019 жылы республикалық жарыста Қазақстан чемпионы атанды. Бағдәулет спортсмен ретінде де, адам ретінде де өте сабырлы. 2021 жылы әлем чемпионатында алтын медаль иеленді. Мен Түркістан облыстық жарысқа қатыстым. Ол жерден 72 келі салмақ көтеріп, бірінші орынға ие болдым. Сонда міне, осы менің спортым деп мен. Өзімнің қалаған спортымды таптым дегендей, өзіме шештім.